Ауди автоконцерны Бельгия астанасы Брюссельдегі зауытын жаппақ. Салдарынан 3000-нан астам адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Зауыт жұмысшылары осыған қарсы Брюссельде наразылық шеруін өткізді. Концерн қызметкерлеріне Нидерланд, Германия мен Бельгияның түкпір-түкпірінен 5000-нан астам адам қолдау көрсетуге келді. Еуропалық парламент алдында жиналған шерушілер биліктегілерге қытайлық демпингке қарсы шара қолдануда. Еуроодақтың өндірістік саласына 800 миллиард евро инвестиция құюды талап етіп отыр. Қытай мен Азия елдерінің арзан көліктерінің кесірінен Еуропаның өндірістік саласы бәсекеге төтеп бере алмай, құрдымға кетіп барады. Құтқармаса болмайды. Бұл сұмдық қой, мен өмірімнің 20 жылын осы зауытқа арнадым. Жұмыссыз қалсам, бала-шағамды қалай асыраймын?